отандық кәсіпкерлер кассалық аппараттан мүлдем бас тартатын күн алыс емес. Бұған қазақстандық IT бизнесмендер ойлап тапқан Рекасса стартап жобасы негіз болмақ. Тегін орнатылатын бағдарлама касса аппаратының қызметін атқарады. Қазірдің өзінде бағдарламаны 5000 адам орнатып үлгірген. Рекасса шағын бизнес үшін елеулі көмек болмақ. Ғабит Бөкенбай тарқытады. Тегін дүние бар. Бұған Рекасса бағдарламасы дәлел. Мемлекет көлеңкелі бизнеспен күресу үшін кез келген сауда субъектісінде кассалық аппарат болуын міндеттеді. Ал нарықтағы осы аппараттың ең арзаны 60000 теңге. Демек, базардағы саудагерден бастап, бәрі осы қондырғыны алуы шарт еді. Кәсіпкер Бағдат Мусин қымбат қондырғыны смартфонға сыйғызды. Ақшаны салдық, бірақ біз енді не үшін салып жатырмыз? Біз жаңағы осы біздің репутациямызды көрсетіп, бізге деген сенімді арттыру үшін, кәсіпкерлердің бізге деген сенімді арттыру үшін осыны жасап жатырмыз. Осыны түгелін жүктеп алса, жаңа кісілерге ұнаса, біз олармен қайта жұмыс істеуге дайынбыз. Серік Сәрсенов кәсіпкер, жеке бизнес болған соң есеп қисапты да өз жүргізеді. Рекасса бағдарламасын санаулы секундта орнатып, тәжірибеден өткізіп көрді. Аз уақытта бағдарламаның өміршеңдігіне көз жеткен кәсіпкер өз таңдауын жасады. Недостатки этого кассового аппарата то, что он мына құрылғының басты кемшілігі оның бағасы 60000 теңге тұрады. Ал отандық компания ойлап тапқан Рекасса бағдарламасы тегін. Ай сайын қосымша ақы төлемейсіз. Телефонға орнату, қолдану өте оңай. Заманға лайық жасалған мықты жоба дер едім. Смартфон ұстамайтын адам кем деген. Демек, базарда жеміс сатқан саудагерден бастап, әрі кәсіп иесіне дейін енді қымбат құрылғы сатып алып, шығындалудың қажеті жоқ. Тегін бағдарламаны орнатса, бизнесі заңға сай өрбімек. Осы бағдарлама маған 500 мың тұрса, мемлекет жасайын десе, 3 миллион, 4 миллион доллар салып жіберетін еді. Жалпы оның керегі не? Сондықтан мен ойлаймын, кәсіпкерлер ол мәселелерді өздері шеше алады. Мемлекет жалпы осы заңды жасап, тоқталса, ол жеткілікті. Өйткені басқа мәселелерді түгелін біз сияқты нарықта жұмыс істейтін бизнесмендер шешуге дайын. Бағдат Мусин аталған бағдарлама әркез тегін қызмет көрсететін айтты. Оған өзім кепілмін деп кеудесін қолына қойды. Ғабит Бөкенбай, Замир Убайдаев, ұлттық арна.